кеше елорда төрінде кезекті үкімет отырысы өтті алқалы жиын барысында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесімен кепілдендірілген тегін медициналық көмек шеңберінде көрсетілетін қызметтер тізімі бектілді. жаңашылдық аясындағы жұмыстар келер жылдың бірінші қантарынан басталмақ бұл жайлы бүгін саламамандары журналистерге әңгімеледі 2015 жылдың қараша айында елімізде міндетті медициналық сақтандыру заңы қабылданды содан бастап осы бағытта ауқымды жұмыс жүргізілді яғни сала мамандары жаңашылдықты құру іске қосу төңірегінде көп еңбек еткен осылайша халыққа жәрдем берудің екі түрі қабылданды олардың біріншісі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі болса екіншісі кепілдендірілген тегін медициналық көмек қос пакеттің айырмашылығы қандай пакеты гарантированного объём бесплатной медицинской кепілдендірілген тегін медициналық көмек пакетін еліміздің барлық азаматтары пайдалана алады оның құрамына жедел жәрден санитарлық авиация шұғыл стационарлық және паллиативтік көмек кіреді сонымен қатар әлеуметтік маңызы бар созылмалы аурулардың негізгі түрлерімен ауыратын тұрғындарға да осы пакет шеңберінде қолдау танытылады яғни оларға консультативтік диагностикалық және жоспарлы стационарлық және стационарды алмастыратын көмек көрсетіледі бұл әлі соң емес тағы бірінші пакетке адамдарды амбулатория деңгейінде дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету туберкулезге шалдыққандарды 16 қызметі кіреді енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне келейік Аталғаны жаңашылды ғаясында кімдерге көмек көрсетіледі Олда да баспасөз брифингі барысында сөз болды пакет оснс будет получать дополнительно екінші пакетке консультативтік диагностикалық жәрдем бағасы қымбат болып келетін зертханалық қызмет түрлері кіреді тағы кепілдендірілген тегін медициналық көмекке енгізілмеген сырқаттар бойынша дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету енет. сонымен қатар кепілдендірілген тегін медициналық көмекке жатпайтын жағдайларда жоспарлы стационарлық және стационарды алмастыратын ем түрлері қамтылады тағы медициналық 16 және пациент денсаулығын қалпына келтіруге бағытталған жұмыстар осы пакет құрамында айта кетейік қош жаңашылдық бұйыл қарағанды облысында сыналмақ егер де бір кемшіліктер анықталса осы жылдың соңына дейін түзетілуі қажет себебі 2020-ның бірінші қаңтарынан бастап қазақстанда міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылмақ байболат рустам муниципалдық телеріна.